Қазақтың ұмыт болып бара жатқан ғұрпының бірі шөміш қағу. Бұл ежелгі қазақ тұрмыс салтына, тіршілігіне, сана сеніне байланысты терең ұғым. Қар кетіп, көк шығып, қалың ел қырға шығып, киізі сән мен тігіліп, малшан тын салатын кез басталады. Ел жұрт үлкен кішісі болып, күн күркіреді, енді көк дүркіреді деп шаттанады. Жаз жазады, қыс қысады деп мақалдайды. Көктемнің алғашқы күн күркіреген сәтінде әр отбасы ағаш шөмішті киіз үйдің маңдайшасына, босағасына тигізіп, «Е, құдай, бере көр» деп ырымдайды. Кей өңірде күн күркіреген сәтте сүт көп, көмір аз деген сөзді бірнеше рет қайталай отырып, шөмішті киіз үй үзігіне шыр айналдыра тигізіп шығады. Малжан аман болсын, берекелі заман болсын, егін шөп мол болсын, еліміз тоқ болсын, жамандығы жоқ болсын деп тілеу тілейді. Мыңдаған жылдар бойы ашық аспан астында табиғат пен қоян қолтық өмір сүріп келген ата-бабаларымыз олардың құбылысын ғана жетік білмей, соларға лайық салт-дәстүрлер, ырымдар, тыйымдар қалыптастырған.